Қызылорда емханалары онкологиялық ауруларға қарсы скрининг жүргізудің екінші сатысына көшті. Қатерлі ісікті ерте анықтау және тиімді емдеу сапасын арттыруға бағытталған бағдарламада зертханалық талдаулар күшейтіледі. Мамандардың айтуынша, салаға неғұрлым тың технология енгізілсе, соғұрлым диагностика нәтижелі болады. Осы ретте оңтүстік кореялық мамандар қатерлі ісікпен күрестің әлемдік тәжірибеде қолданылатын озық медициналық тәсілдерін сыр бойылық дәрігерлерге үйретті. Рысталда Бергенова 6 жылдан бері өкпеге жабысқан обырмен алысып келеді. Қайта оның ауруы жоспарлы скрининг арқасында ерте анықталған. Екі операция жасатып, оңалту жүйесін қабылдағалы науқастың беті бері қарады. Қазір Рысты ұдайы дәрігерлер қарауында. Өкпеме бір қарадақ түсіп, сол кезде келгенмін. Сонда екі операция жасадым. Бірінші третью часть удалили, екінші все өкпемді удалили. Сосын осы қам келіп емделдім. Құдайға шүкір, жақсымын қазір. Облыстың онкологиялық орталығында қазір 4,5 мыңдай адам тіркеуде тұр. Сыр бойлық ақхалаттылар емханалардың техникалық жаңғыртылуы арқасында жылына жүздеген науқастарды дерт күшіне мінбей тұрып, ерте анықтау үстінде. Өткен жылы 1 сантиметрлік ісіктің өзін айқындай алатын ультрадыбыстық аппарат алдық. Ал биыл сәулелік терапия қондырғыларын жаңғыртып жатырмыз. Үшті құрылғы сәулелік терапия кезінде гамма жарықтарын азайтады. Цифрлық технология және озық емдік шаралар әсіресе диагностикаға көптеп енгізілу үстінде. Соның бірі сұйық цитология. Оңтүстік корейлік мамандар гинекологиялық ауруларды бастапқы кезеңде анықтайтын тәсілдің қолдану аясын кеңейтуді ұсынып отыр. Жергілікті дәрігерлердің үйренуге деген ынта жігері қуантып отыр. Көп деген өзекті сауалдар қойылды. Біздің алдымызда бірлесіп сұйық цитология тәсілінің тиімділігін арттыру міндеті тұр. Елбасы жолдауында көрсетілген заманауи цифрлық жүйені енгізу арқасында сыр дәрігерлері өлім-жітім көрсеткішінің 8%-ға азаюына қол жеткізді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда, Хабар 24.